Oltanı bulmay ultumnun. Saktalmağa umtuldum. Kulu bulmağan kulkumnun. Peyliğim bat çortumnun. Men kazaktın olumun. Şuvağın tükken halamnın. Şuğulasınan şar aldım. Milyonlarga satılmaz. Meyriğim bat anamnın. Men kazaktın olumun. Assalamu alaikum, hürmetli kavim, ilk süyür, ilk bağı otkan yegiler. Bugünkü başlayın ayımda özüm iterinden başlayın de otkan yokmu. Özüm itim tural ayımda kozgamaya koyayın da mahtayın olsa baskaları mahtasın da özüm itim de özüm mahtamaya koyayın. 30 yıldan şimdi buna itpen aynalısım jürgen özünde Allah'ta şükür itlerim kömülünden şığa oturdu. Özüm osu vaqtqa deyin 2-3 ülken itti alğan bolmasa, qalğan bärin 1-2 aylıktan bastap özüm asırap ösürgen. Jaqsı itti küçükten asırap şığaru olmay emes. Osu elimizdin tazı töbet bör basar qoğam ujumyna toqtap aytıp ketetin kertip keledi. 25-30 jıl burun osudan ötti qoy. Elimizdin är aymağınan, yağni oblısından arnay Aqmolağa köşken vaqtta sonda bizdin bärimizde jinadı. Osunu uyandastırgan Ahantay Bauzhan degen jigit özü. Ol satıp aldı, Kayrat satıp aldının nuspağımen, aytuumen istep otur. Sonda bizdin barısımız qosıp zaŋ retinde tirkeldi. Aldın ala qala ujun osu ujundu qalay atap koyamız deyip sorak tuğundaganda öykeni taz degenge bär tüsünüktü belgili. Taz dep koyuverdik. Al Koyşın neyti de koyamız ba, bör basar deyimiz ba, kalay bolat de oturduk. Alabay de koyayın dese, onun Türkmenler o kezde uje menşik de koygan özlerine. Sonda, Aktöbe'nin jigiti Majid degen jigit. O seyitte, töbet de batay, kazaklarımız töbet de bataytın bol it dedik. Sonda men aytkım, töbet degen mağınası, erkek degen it emes ba, erkek degen mağınası emes ba, degen de jok, sake de. Bol it. Bağıp jürgende maldı, o töbege şıp karap jatadı. Kaskır kep kalmasındı, baska jaktan kelmesin. Sodan töbeden karap jatadı ip bolsun, töbet dep atalıp ketken dep, sütüp töbet dep ataytın bolıp ketkenmiz. Sol vaqtta ujumnun aldında koyulgan maksat da turgan edi. İtlerimizin sanın damıtu, sanın köbeytu, atın şığaru damıtu, jaksı itlerin kandarın jinap, solardın birinin kandarının alıp köbeytip, Ауыл шаруашылыққа қойшыларға беру деген сондай жоспар болып алдымызға қойылған еді. Өткен уақытқа қарасақ осы жоспар орындалған сияқты. Қазір әр осы облысымызда төбеттеріміз, нелеріміз саны көбейді, жақсы мықтылар көп болды. Өз облысымыздың төбетін атағы шығарып жүргендердің біразы бақилық болып кетті. Оларды да айтып кетсек, айту керек жандары жаннатта болсын дегенде. Тұрсын Абеке деген ақсақалдарымыз Buna Tespe ağılının Malik degen jigit, Lapşını ağılının Malik degen jigit, Kömeş Bulaktan Dursan degen jigit, Nurjan Aktayevti osu özümüzdü kaladan, Bahadur Klara Cetkin'in jigiti, Ağğanın yelinin köşüp gelgen Gafur'un Azim degen jigitler, Olar da köp ülesin kezinde koskan, Jäne baskalar da atlar atalmasam, ar ruhları keşir jandar jannatta bolsun. Aman jürgen ağalarımızdı da aytıp ketu kerek biz. Olar kezinde bastarımız basında jürüp osu derejege jetu üçin köp ülesin koskandar. Onun içinden aytıp ketetinim mına oblysymyzdyn özümüzdyn mına hürmetli azamat oblysymyzdyn hürmetli azamatı mına Domalak ananı salgan özü, Tölekbeков Altınbek degen kisi, ol mınau Arlan degen, bayağı Ağ Arlan degenin egesi sol, osu birinşi. Atını şığarıp, mıhtı menim degen çempiondorun bärin jeñgen kezinde. Ergeşi Bakhtiyar degen, halkaralık töreşi ol, Aziz degen jigit, Sarıagaştan Berdalı, Nurlan, Valiko, Şimkenttin Tukeyev Marat, Magomed, olar jaksı ittirde akeldi. Bu jardaydı ne üçin körsetip oturmun? Koldağı aldım, kadırı jok degende, birevdin katını kızday, yüreği kazıday dep,
Бүрөлөр сырт жактан келген иттердин каны менен мактанат. Ергешев Бахтиярдан Украинага кеткен иттердин балдары выставкадан чемпион мира болгон. Сонда Украинада алган жигит өзүнүн питомнигин казак итти мактаган. Тарлан деген ит бизден кеткен Кавказга. Кавказга бар бул аңыз болуп айланып кеткенде ону железный тарлаш кетип өздөрүн алар бираз тегин жазып Кавказдын ити дегенде бизден деп далил дегенде ия деп мойнуп казып Шымкенттен чыккан мойнуйт алар. Биздин Кавказ ити деп Кавказга көп кезинде шешендер 60-жылдар уруксат бергенде көчүп кеткен. Олар көбүсү бизде койшу болду билесиңдер. Солар баздын казак иттерди алып кеткен. Казыр карасаң мына Кавказ иттерди көрүп турасыңдар го. Сонда көбүсү биздин казак иттерден айнымайт. Ошто бизден акеткен иттер болот. Баягыда Актөбөдө мына ЕСНГ боюнча бир тур өтөтүн чемпионаты, ЕСНГ-нин чемпионаты. Сондай Актөбөгө Кавказдан, Ресейден келетин иттер. Актөбөнүн итин жеңип кетти, ошо Орталык Азиянын Казакстандын иттерин баарын жеңип чыктык деп мактанып токтомайт. Сонда 10 шакты жыл боп жүрдү. Сонда биздин Шымкенттин иттерибиз апардык бир жылда. Бир жылда апарганда сол Кавказдан келген жигиттер эми сендердин иттерин кандай, биздин иттер деп тегин айтып, 10 бабалардын тегин айтып мактанды. Мынандай чемпион, мынандай чемпион деп. Биздин жигиттер айтты, Алтынбек басып барган, Бердалы, башкалар да барган. Сонда биздин жигиттер айткан, энди биздин иттер чемпион жок, жакшы төбөлөшөтүн иттер деди. Тегиши. Сонда Бердалы тилинде чыгып айтты, биздин иттерибиздин тегиши жок, алар баары дидом, ар жагын билмейм, жакшы төбөлөшөт сонгой деди. Ой, сендер бизге жеткенше бир 50 жыл жок дегенде 50-100 жылдарын керек деп күлгөн. Эртеңи солардын чемпиондору баары биздин Шымкенттин 5 ит тапкан баары 5-5-үнө жеңилди. Баары 5-5 биздике жеңиске жетти. Сонда алар таң калып сендердин ниеттерин дегенде жанагы Алтынбек агамыз аларга айтты. Мен өзүмдүн арланым дейт, эң мыкты атышулуу ит деди. Баарлык башка элдин башка жактын чемпиондоруна коюуга коркпойм деп. Бирок мен бул Шымкенттин иттерине коюуга коркам, себеби мен билмейм кайсы итине мүмкүн жеңилип калуу мүмкүн деп күлдү. Келеш жыл тагы биз бардык Актөбөгө. Кайтадан алар жеңди. Баары жеңилди алардын чемпиондору. 3-жылы жылы барганда алар келмей калды, жолдо жоголду барды. Келмей калды сонда. Сондай да тарыхтын айтып кететин бар. Энди өзүбүздүн Шымкенттин иттери мыкты деп атканыбыз 2010-11 жылы Алматыда республика команда чемпионат болгон. Сонда булай айтып кетейин, Алматыдан 12 итке 5-2 утту. Тараз Кордай 6 ит коюп 3-2 утту. Кызылордодон 4 ит апарганда 1-2 утту. Биз Шымкенттен Сарыагаш косуп 12 ит апарганда 8-и жеңип, 1-2 теңбе-тең болду. Сонда биз 1-ші орын алып кеткенбиз. Орын алдында да эң бириши Кайрат Сатыбалдынын башкаруу менен Акмолада Казакстан боюнча баардык команда келип команда болгон сол кезде де. Сол кезде де биздин Шымкенттин иттерибиз 1-ші орун алып келген эле. Тагы биздин итти мактап кететин 4-5-6 жыл өтүп кетти. Мына Көкпарсайда чемпионат мира болуп жаткан кезде Ресейден бираз чемпиондорун алып келди алар. Сонда биздин 1-ші турда болмайтын чемпионубуз жай иттерибизге баары утуп калды. Ол биздин иттин мыктылыгын көрсөтүп отур. Мисалы, осынан 3 жыл бурун дейин. 3 жыл көп болсо 4 жыл, 3 жыл бурун. Мынау Кавказдагы чемпионат Суперлига дейтин болот. Эң мыкты иттерди. Сөрдөн чемпион, лёгкий вестен чемпион болгон итти Актөбөнүн жигити сатып алып келген осында. Көкпарсайга. Сонда биздин Муслимдин Көкшө деген өзүнүн корунан 8 айда берип берген күчү. Соган ал жас икет, соган биринчи раундда отуп калып ошо чемпион Суперлиги. Алган эгеси де таң калып калай болду. Ал энди тагы ошо Көкпарсайда токтойт. Кезинде Тажикстандын Зирак деген аты аңызга айналган итти алып келди. 27 адамдай болор
şaşpağın kütörüp geldi, bizden it çengeldi, bəri şaşattı. Sonda sol zirak degen itke, özümüzdün mına alımının, alımının şeklinin itin kosmosu koyduk, kosmos onu jenip et. Al, soğan karanında baska jaktı itkerimden mahtanbaya koyundu. Sol üçün bizlerden Magomed özlerinden, töbetlerinden atını çıkaruğa, biraz jaksı itkerimiz sırtka alıp etken. Bırak айтып отырғаным төбеттерімізді кеміппей, басқа жақты иттерімен мақтанбай. Басқа жаққа біздің иттерін әкеткенде олар өшерден шықты көпші айтпай қойды. Біздің иттей. Біздің елімізге келіп, сол иттерден біздің елімізде туылды ма, өзіміздің төбетіміз қой. Енді көбісі бізден кеткен иттерді әкеткендер жариялап айтып жатпайды біз сияқты. Біздің ит деп қоя салады. Кавказ кезінде Şeşenler kayıtkanlarını ayıp ettim, bizim itlerini kanşa ak etti. Yendi özümüzün tövbetleri de özümüz maktayı. Biz maktamağın da, bire maktamaydı bizim itimizde. Köş şüre şüre tüzölet degende, osu akba deyin kemşilikler kaytalanıp jatadı. Kezinde bir modu bolgan edi. Tövbetpen pik, jani sol siyaqtı itlerimin kanlarını arlastır, sol itlerini şağarıp otur. Ol itlerin kemşiliği var, onlar da bir jenilse kaytıp oranına kelmeydi. Ол да қалды. Қазір біраз қайтып сондай болып отыр. Басқа қандармен араластырып отқан. Ол өте дұрыс емес. Екінші кемшілігі имбридинг деп мақтаныш жасайды. Имбридингті ол жасай берген дұрыс емес. Имбридингті ол сирек өте мықтының соның қанын қалдырамын деп өзі сияқты болсын деп өзі имбридинг жасауы мүмкін. Баласы содан шыққан бала өзіндей болуы мүмкін. Бірақ ар жақ ұрпақтары уже нашарлау бастайды. Сондықтан имбридингке де жоламау керек. Төбелесетті имбридингті жасай беру болмайды. Қазір иттің көбісі төбелеседі, оны білесіздер. Баяғыда ит ұстап келе жатқанда үндемейді осы жатта. Ит мақтанбайды. Ал көп болса 6-7 жыл бастаған жыл ит бастағандар менің пікірімде болмайтынды айтатындары да бар. Сұрамаса айтпай отыр ғой, осы Алматыдағы Жақып өзімсің арысының жігіті, Бердалы, Нұрлан, Тараздан Батыр, Есімжан, Махамбет. Солардан сұрау керек қой, олар осы болмайтынды айтпайды. А, жаңадан бастаған менің мойын дейді, ұрады болмайтын нәрсені. Төбет деп өздері жаңа тағы кемшіліктерді осы жерде айтып кеткім келіп отыр. Мода дейді де қазір құлағымызды кесетін болды Кавказ модасындай. Құйрығын кеспейді. Біздің төбет деп айтасың ба, төбеттің құйрығында құлағында кесіледі. Төбет деп айтады ба, намысың болса құйрығында кесу керек. Көбісі ойбай күш береді, былай равновесие береді дейді, бос сөз. Баяғыда құлақты құйрықтың ешін кесетеді. Құйрығын кеспесе былай жатады да мұрнын құйрығына тығады, жып жылы жатып басында көтермей ешнәрсе сезбей қалады. Сондықтан құйрығын кесетеді біздің бабаларымыз. Интернетте болмайтын қандардың, қанды иттерінің, осы кемшіліктеріміздің, иттердің төбелестерін сала береді. Болмайтын. Соға барып, мына жаңа завод защитник дейді ғой, солардың қорғаушыларымыз. Соны желеулетіп, осы заңын ұшырады. Заңын осы баптан көрсетілген дұрыс емес екенді есептеп отырмыз. Осының арқасында жаңа көрсетіп отқан. Ол заңды қабылдайтын болса, қазіргі заңда итті төбелестіруді тыйым салу деген болса, ол заң мынау осы төбет ұстайтындарды мен осы жерінен пікірімді қолдайтын шығар. Өйткені төбеттерімізді бір бірімен тестілік тексерумен тек төбелестіріп жүрегі мықты, қуаты бар, қорықпайтын иттерді таңдаймыз. Ол болмайтын тек пішім сұлу жағынан қарайтын болсақ, мынандай мысалын келтірейін. Бір 25 жыл бұрынға бізге Шымкентке Ташкенттен хан деген итті әкелген чемпион мира августа өте сұлу ит, мықты пішімі де сұлу. Соның жанында бір 11 айлық бір күшікті байлап қойып еп, істемейді ма деп сұрадық жаңағы күшікті. Жоқ, ол ондайға жоқ қой деді. Сөйтіп тамақ ішуге кіріп еді, бір уақытта иттің тыңсылаған жанды алып шықты. Шықсақ жаңа күшік үлкен өзінен екі есе үлкен ит тістеп алғанда сол жан даусын шыңғырып жатыр екен. Егесі қай тесікті таппады ғой, үткіруге ұят емес па сонда итті қалай ұстайсың? А бізге тестілік осындай
tekserispen ötkizbesek sonday jardayga barabız. Ekinciden bunday sonduktan jañağı biz töbet bağıp jürgen elimizdin azamattarı mıñ jıldan beri babalarımızga malın jayuğa kömegin berip korgap osı künge deyin aman jetip kelgen ulttık bir kazınadan ayrılıp kalayın dep oturuz bunu zañdı kabıldaytın bolsa. Bayağıda revolüsyonun altında kazaklarda 25 milyon koy bolgan. Konaev el başçımız kezinde 45 milyonga jetkizemiz degen. Sonda Kırgızstan'da, Türkmenistan'da, Tacikistan'da bärin kosup alganda olarda 5 milyon koy boldu ma? Sonda mına itler koydun basında jürdü koy. Sonda kayda it köp boldu. Bizde ma son 3 memleketin bärin alganda ma? Sonduktan o itlerin köpüsü bärin tübü bizden şıkıp atkan narseler. Babalarımız bekelemiz itte jeti kazınan biri dip aytatın mı? Kadir osu zanını töbetten bastap toxtatatın bolsa erten günü kokparmen Alaman baygede çıkadı onlar. Osu korkauşlar. Alaman baygeden nege 70-60-70 kilometre jügürtedi? Ol katandı, katal, ol ütüp malga jasal gomayt dep çıkadı janvarga. Jäne kokpardı, ol kalay, işine kired, urad, soğad, ol da bolmayt dep çıkadı. Çetelden özü bizdin kokpar kelip kezde ol katal dep çıkadı. Ol sonduktan bärimiz jabılıp turup osu zañdı osu zañın içindegi ittin töbelesin tiyim salın degende tohta özgertu kerek dep otırmın. Öytkeni örgü özgertemiz dep otkan sebebimiz biz mınandai usunumuz bar. Ittin töbelesin tohtatu tiyim salu. Bırak testilik tekseru arnayı orında tirkelgen zañmen tirkelgen toğamda jergilikti me jergilikti başlıktan ruksat alıp jasauga ruksat deytin kosu kerek dep otırmın. Sonda bizdin osu testilik tekseris ötkize beremiz jasay beremiz. Osuna jetkizip otkan mınau Kazık ауданда кезинде муслимдер яр эл Казакстан боюнча айтып кетейин. Бириши ринг салып көрүп барган болсоңуздар көргөсүздөр. Эң биринчи Казакстанда согуш сүйтүп салды. Кейин мына батыр өлдө түбү казатын болсок мына биздин эң биринчи жигити, Төрөй бийдин жигити батыр. Батыр аренанын эгеси. Кейин мына жакта ким узун агачта салып берип отуруп кимдин Абдрахман айтуу менен ал кишинин атын айтып барып коёюн. Эртең ал керек болгон жок па бирок Sonday itti baktaytın, jana jaksı böletin azamattarın. Sonduktan men aytatdım. Bärimiz kazır kökemiz bar, tanıstarımız bar. Osu majlis diputattarga şıgıp, jetkizip osundaydı. Tanıtındar bar bu ya, olar da özümüzdün kazaktar bu. Osunu jetkizip, tüsündürüp, bizde zañdı osu türünde kabıldatpay, mına жаңағы заңның ішіндегі иттің төбелесін тиім салу деген деп қабылдамай оған жаңағы айтып отқан өзгерісті енгізу керек деп есептеймін. Тыңдағандарыңызға рахмет. Біраз нәрсені айтпаған болсам, мүмкін ұмытқан болсам, кейін айта береміз керек нәрседе. Тыңдағандарыңызға рахмет, жігіттер.